Петропавл қаласының тұрғындары мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың өмір жолымен танысты. Облыстық тарихи-өлкетану музейінде ашық есік күні аясында көрме ұйымдастырылды. Мұнда елбасының балалық шағынан бастап, бүгінгі күнге дейінгі өмірінен сыр шертетін фотосуреттер қойылған. Олардың арасынан оқушы кезі, қарапайым жұмысшы және мемлекеттік қызметтегі сәттерді көруге болады. Сонымен қатар жұртшылық назарына президенттің металлургия зауытындағы жұмыс киімі мен кітаптары ұсынылды. Ол кісінің өзінің бір айтқан сөзі бар ғой, егер менің өмірімде магнитка мен теміртау болмаса, мен президент болмас едім деген. Сол металлургия зауытында ол кісі қандай қызметте істеді, жаңа оттың жанында жұмыс істегені, онында сондай қызметте жұмыс істеген кезде қандай киім киді, сол киімнің үлгісін қойып жүрміз, себебі бізге мектеп оқушылары көп келеді, келер ұрпақ соның барлығын біле жүрсін деген ниетпен осы залды ұйымдастырған болатынбыз.